Маңғыстау облысында түйе жүнін өңдейтін цехтің тауарларына сұраныс жоғары. Бұл цех Таушық ауылында жұмыс істейді. Бір жыл бұрын іске қосылған кәсіпорын мал жүнінен 36 мың тонна өнім өндіріп, межеленген жоспарды артығымен орындап отыр. Шаруа қожалығы шұбат өндірісінде мықтап қолға алған. Сүт өңдеу цехында жылына 500 тонна шипалы сусын дайындалады. Индустрияландыру бағдарламасы аясында іске қосылған кәсіпорын ауыл тұрғындарын жұмыспен қамтып отыр. Төрттіліктің төресі түйенің шұбаты ғана емес, жүні де жанға дауа. Мына цехта айына 3 тоннадан астам түйе жүні өңделеді. Тазартылып, кептірілген шикізатты арнайы құрылғының көмегімен түтіп алады. Содан соң жүнді қондырғыға салып, киіз бен текемет басып шығарады. Кәсіпорында түйе жүнінен сапалы жамылғылар мен көрпе төсектер де тігіледі. Ұзатылған қыздың жасауы және ұлттық нақыштармен өрнектелген бұйымдарға сұраныс жоғары, дейді цех басшысы. Мұндағы смер келіншектер осы уақытқа дейін 36 тоннадай түйе жүнін өңдеп үлгерген. Осыдан біраз жыл бұрын түйе жүнін мысалы көп қолданбай кетеді. Осы соңғы 2-3 жылдың ішінде мына түйе жүнінің әрі пайдалы, әрі жылы екенін, әрі түрлі емдік қасиеттері бар екенін адамдар түсініп, көзін жеткізгеннен кейін барып түйе жүніне сұраныс өте көп. Шаруа қожалығында шұбат өндірісі де жолға қойылған. Қазір мұнда жұмыстың қызған шағы, өйткені жаз айларында шипалы сусынға деген сұраныс екі есеге артады екен. Жоғары температурада қайнатылған сүтті салқындатып ашытқы салады. Шұбат екі тәулікте бабына келеді. Біздің шұбатымыз сақтау мерзімі 25 күн. Шұбатымыз өте сапалы. Сүт келген уақытта ісетханада бірінші тексеріп аламыз, майлығын, судың процентін, қышқылығын. Шұбатымызды мұнайшыларға береміз, қалған ауыл арасына, ақтауға, магазиндерге жіберіп жатырмыз. Кәсіпорында тәтті сусындар шығаруда қолға алыныпты. Шырын дайындауға қажетті жеміс жидектер жергілікті бақтан алынады. Енді бірер күнде тәтті сусындар тұтынушыға жол тартқалы тұр. Өзіміздің жаңағы өсіріп жатқан алмаларымыздан соңынан қазір шырындар шығаруды қолға алдық. Шырындар шығаруда енді одан кейінгі енді жаңағы түйені көбейту ойда бар. 2000 басқа дейін бір аруана түйе алғымыз келеді. Оны аруана түйесін енді оны сүті көп, өнімділігі мол, жаңағы өсіруге қолайлы мал. Кәсіпорын басшылығы асыл тұқымды түйенің санын көбейту арқылы өндіріс көлемін арттыруды жоспарлап отыр. Ойсыл қара тұқымын өсіретін шаруа қожалығы 200 адамды жұмыспен қамтыған. Бөлдір Мұсаева, Ренат Досалиев, Маңғыстау облысынан.